Қайырлы таң, басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Ақштың Техас штатында қайғылы оқиға болды. Бастауыш мектепте атыс болып, 21 адам ажал құшты. Аймақ губернаторының сөзінше көз жұмғандардың 18-і бала, 3-і ересек адам. Тағы ауыр жарақат алған 3 адам шұғыл ауруханаға жеткізілген. Қайғылы оқиға Ювалд қаласында болды. Жазықсыз жандардың қанын төккен 18 жастағы қаскүнемді полиция атып өлтірген және 2 сақшы жараланған. Президент Джо Байден Ақ үй мен басқа мемлекеттік мекемелердегі туды төмен түсіруді бұйырды. Бұл қаралы рәсім 28 мамырға дейін жалғасады. Федералды тергеу бюросы былтыр ақшта 61 атыс оқиғасы тіркелгенін хабарлады. Мұндай сұмдық ешқашан қайталанбас үшін ұлт ретінде шешім қабылдауға батылдық танытуымыз керек. Әзірге оқиғаның жай жапсары белгісіз. Өкінішке қарай қаншама ата-ана баласынан айырылып, қара жамылып қалды. Жүрегіміз қан жылап тұр. Нақты қадамға бармасақ, бұл қан төгіс жалғаса береді. Мексиканың Силая қаласында да атыстан 11 адам қаза тапты. Шарапханада отырған қылмыстық топтың мүшелері бір-біріне оқ жаудырған, тағы бірнеше тұрғын жарақат алған. Құрбандардың 9-ы әйел. Куәгерлердің айтуынша кешкі сағат 10-ның шамасында қарулы 15 адам қонақ үйдегі шарапханаға кіріп, жағалай оқ атқан. Силая қаласы Гуанахуато штатында орналасқан. Ресми мәлімет бойынша бұл аймақта жыл басынан бері 993 адам атыстан көз жұмған. 3 айлық үзілістен кейін Харковте метро станциялары қайтадан жұмысын бастады. Пойыздар барлық бағыт бойынша қатынайды. Қозғалыс интервалы 30 минут. Шаһар басшысы Игорь Тереховтың айтуынша, жолаушылар саны артса, интервалды қысқарады. Айта кетейін, алғашқы аптада жол жүру тұрғындарға тегін болмақ. Бұдан бөлек азаматтар метро станцияларын әуе дабылы кезінде паналай алады. Метроның қайта ашылғанына өте қуаныштымын. Керемет жаңалық. Метро қауіпсіз әрі онымен діттеген жеріне жылдам жетесің. Бұл қаламыздың жеңісі. Әрине, оның бәрі шаһар басшылығының арқасы шығар. Метро станцияларының ашылғанына тұрғындардың бәрі риза. Енді қаланың кез келген жеріне метромен жетуге мүмкіндік бар. Германияда маймыл шешегін жұқтырғандар енді 3 апталық карантинге жабылады. Елдің денсаулық сақтау министрлігі осындай қаулы қабылдады. Бұдан бөлек билік өкілдері науқастармен байланыста болған азаматтарды да оқшаулануға шақырып жатырып, ел үкіметі сақтау үшін аталған ауруға қарсы вакцинаның 40 мың дозасына тапсырыс берді. Бүгінде Германияда 5 адамның маймыл шешегіне шалдыққаны белгілі. Елорданың өзінде де ауыз суға жармай отырғандар бар. Біріне сыздықтап әзер жетсе, бір үйде тек тамшылап тұрады. Тіпті құмарлас су тұтынамыз дейтіндер де табылады. Осы Елордадағы Айна көл көшесінің тұрғындары кезінде өздері тартқан құбырды жол салғандар қазып алып, кейін өзге құбыр салғанын айтады. Содан бері тіршілік нәрі жөнді келмейтін болған. Сапасы да нашар екен. Елорданың қақ ортасындағы 5 үйге су жетпейді. Сыздықта баққан тіршілік нәрін күтіп шаршаған тұрғындар бұрынғы күнімізге жете алмай қалдық деп күйінеді. Кезінде өздері салдырған құбырды жол салған кезде құрылысшылар бұзып, кейін 5 құбырдың орнына біреуін ғана салып кеткен. Қазір әрқайсысы су сорғысын сатып алып, тіршілік нәріне қол жеткізіп отырғанмен, осы айдың ортасынан бері су мүлде тоқтаған. Бұртырба. Байтын, сол кесірден бізде давление көтерілмейді. Енді бір комиссия шақырттық, мұнда келет, тудың қысымы нормал дейді, кетіп қалады. Тудың қысымы нормал, но анау шланг труба жешке болғаннан кейін бізге жетпейді әр үйге. Судың давлениесі болмаған кезде ол насосымыз күйіп кетеді де. Оған жөндету үшін 30 мың, 40 мың. Осында көшіп келгелі, мысалға, 3 насос ауыстырдық. Оның бәрі ақша, мысалы, мен көп балалы отбасы ретінде маған да қалтаға әсер етеді. Тапал тал түсте Астананың ортасында су жоқ деген масқара. Тұрғындар жергілікті биліктен көмек болса дейді, ал билік су мекемесіне сілтейді. Ал өздерінің қайта құбыр тартуына қалта көтере бермейді. Менен сұрағаны 700 мың теңге. Мен пенсионермін, балам инвалид. Сонда мен қайдан алуым керек сол ақшаны? Қалай болды, солай істесін. Біз бұрын
сол ақша төлеп 1000 долларға сатып алғанбыз. Қазір бұл тұрғындар ауызсуды сатып алып ішіп отыр. Аулаға бау-бақша егуден қалған, тіпті жуынып шайынудың өзі қиын дейді. Бұл бірінші мәселе. Басқаладағы су мен қамту жүйесіне қатысты тағы бір мәселе бар. Ол Саранда тұрғын үй кешеніндегі судың сапасы жайлы. Арнамызға хабарласқан тұрғындар краннан лай су аққанына 2 айдан асқанын айтады. Суға шомылған балалардың бірінен соң бірі іші өтіп, денесі бөрткен. Астана су арнасы мекемесінің мамандары судың үлгісін тексеріске алғанымен жауап қатпаған. Бірақ ол пробасын алмай-ақ судың сапасы көрініп тұр. Өте лай. Басынан ыстық су мен ыдыс жуамыз, бала шомылады. Көрініп тұр. Ваннаның өзі түсі қап-қара болып ағады. Балалар көбісі құсып атыр екен суды, фильтр жоқтар содан ішеді. Я звоню 109 айкумек. 109 нөміріне хабарласқанымда өтінішімді тіркедім. Астана су арнасынан пәтер иелері кооперативіне жүгініңдер деген жауап келді. Оларға хабарлассақ, қайтадан су арнасына айтыңдар дейді. Осылайша бір-біріне сілтеп отыр. Басқаланы сумен қамтамасыз етуге жауапты құзырлы мекеме өкілдері бұл жағдаймен таныс. Олардың айтуынша, мердігер компания құбыр желісін салар кезде тиісті тазарту, жуып, шаю шараларын жүргізуі қажет. Одан кейін судың сапасын сараптамамен анықтауға тиіс. Бұл ескерілмесе, пәтерге кіретін судың да таза болмайтынын айтады. На этот жилой массив у нас есть отдельно стоящая насосная станция. Бұл тұрғын үй алабына арналған дербес сорғы станциясы бар. Біз сол сорғы станциясына сөзге әзірлей бастадық. Алдағы бір-екі аптада орнатуды аяқтаймыз. Желілерді тағы да қосымша жуып шаямыз. Бұл жұмыстар судың сапасын жақсартуға көмектеседі деген ойдамын. Жауапты мекеменің сөзіне сенсек, аталған учаскедегі тұрғындарға таза су алдағы апталарда берілетін болды. Ал Айнагөл көшесіндегі 5 үйге қажетті қысымда су тарту үшін диаметрі жеткілікті мөлшердегі құбырлар салу қажет. Менде бар ақпаратқа сай, бүгін ол жерде автомобиль жолдары басқармасы, Астана су арнасы және тұрғындардың қатысуымен кездесу болады. Қайта жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін алдымен құбыр сатып алу қажет. Одан кейін асфальт ташу керек. Меніңше, бұл да аса қиын шаруа емес. Шешу жолы бар. Мамандар қаланы сумен қамтуда бірқатар ірі жобаның уақытылы орындалмағанын жасырмайды. Мұның соңы судың сапасы мен қысымның төмендеуіне әкеледі. Тіпті басқалада соңғы жылдары су тапшылығы сезіле бастаған. Рухани Асқар, Ерлан Наурызбаев, хабар 24. Қарағандының орталық базары маңындағы жерді бәзбіреулер заңсыз емденіп ақылы автотұрақ жасап алған. Осылайша 2 жыл көлемінде өздіксіз пайда тауып келген. Бұл олқылықты аудан прокурорлары анықтады. Олардың сөзінше көлемі 2200 шаршы метрден асып, жүздеген көлік сиятын жерге орнатылған шлагбаумдар заңға қайшы. Салдарынан онсыз да көлік нөпірі көп, базар маңы нағыз кептеліске айналған. Енді қадағалаушы орган өкілдері әкімшілік заңнаманың 136 бабына сай жерді заңсыз иемденгендерге қатысты 450 000 теңгеге дейін айыппұл салуы мүмкін. Енді оны мынау құзырлы органдар өздері не деді ғой, енді шешеді ғой. Біз қара халық, төледі десе төлейміз, төлемеді десе төлемейміз, біз қайдан білеміз? Дұрыс па? 2 жыл болды, 3 жыл болды. Қанша дұрыс білген? 100 теңге. Мен дайындап отырмын. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне сай мемлекеттік жер учаскелерін иеленгені үшін айыппұл қарастырылған. Айыппұл көлемі шағын бизнес субъектілерге 100 МРП, орта бизнес субъектілерге 150 МРП, ірі бизнес субъектілерге 700 МРП. Бұл іс әрекет заңсыз болып табылады. Бұл шлагбаум да алынады және де мемлекетке тиісті жер мемлекетке қайтарылады. Тексеріс нәтижелері бойынша аудан прокуратурасы мен прокурорлық қадағалау актісі енгізілетін болады. Үлкен Шыған ауылындағы мектеп жанынан салынған 300 орындық қосымша ғимарат әлі күнге жабдықталған жоқ. Құрылыс жүргізген мердігер мекеме қондырғыларды уақытында жеткізіп бермеген. Оқушылар жаңа мектепте оқыса да заманауи құралдарды қолдана алмай келеді. Алматы облысының Жаркент өңіріндегі жағдайды тілшіміз баяндайды. Лингафон жаңа наушниктері өздерінің шнурларымен бәрі жеткізіліп тұру керек әр оқушыға. Үлкен Шыған ауылының оқушылары бұл сыныпта ағылшын тіліндегі шағын әңгімелер тыңдауы тиіс еді. Лингафон құрылғысының жоқтығынан олар мұндай мүмкіндіктен қағылып отыр. Шет тілі кабинетімен қатар асхана мен шеберхананың да қондырғылары толық емес. Балалардың мастерскойында ағашпен істейтін станок келмей жатқан, екі лингафонды кабинетіміз келмей жатқан, тағы біраз дүниелер бар.
Тиісті құрылғылардың жеткізілмегенін айтып, мектеп басшылығы құзырлы органдарға шағым түсірген. Соның негізінде тексеріс жасалып, құрылыс компаниясынан кепілхат алыныпты. Осыдан кейін мердігер мекеме керек жарақты шетінен әкеле бастаған. Бұл жерде болашақ ем подрядчик мекемесі. Мектепке қажетті инвентарь дейді ғой. Стол, орындық, жаңа датчик деген сияқты біраз заттарды да кешіктірді. Негізі жеткізілмеген зат 20 миллионның төңірегінде ғой. 3-тен 1 жеткізілді ғой. Негізі бақылауда ол. Мектеп ғимаратын салуға 980 миллион теңге жұмсалып, құрылыс жұмыстары 2018 жылы аяқталды. 4 жыл бұрын туындаған мәселе келесі оқу жылына дейін шешіледі дейді жауаптылар. Сол кезде оқушылар заманауи қондырғыларды пайдаланып білім алатын болады. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Маңғыстау облысында мектеп бітіру кешін мейрамханада тойлауға тыйым салынады. Білім басқармасы өкілдерінің айтуынша, кеш мектеп қабырғасында өтеді. Және бұл шараны білім беру мекемесі ұйымдастыруы керек. Ал түлектерге мерекелік дастархан жайып, жалға берілетін автокөлікпен серуендеуге болмайды. Сондай-ақ ұстаздарға сыйлық ретінде ақша жинауға да рұқсат жоқ. Айта кетейік, биыл Шалғай өңірде 7562 оқушы мектеп бітіреді. Мемлекеттік емтихандар 27 мамыр мен 10 маусым аралығында өтеді. Аниматорларды, мерекелік агенттіктерді, суретшілерді мерекелік іс-шараларды өткізу үшін жеке студияларды шақыруға, мектеп әкімшілігі мен мұғалімдерге сыйлықтар үшін қаражат жинауға, ойын-сауық мекемелерінде кеш ұйымдастыруға рұқсат етілмейді. Солтүстік Қазақстан облысында жанында тұрған үйі бар учаскелік пункт ашылды. Енді Краснознаменный ауылының полиция инспекторы бір жерде тұрып, бір жерде жұмыс істейді. Шалғайдағы елді мекеннің көшелеріне бақылау камераларда орнатылды. Бұл қоғамдық тәртіпке қалай әсер етеді? Айтарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырады. Бақытжан Смаилов Краснознаменный ауылында 2020 жылдан бері учаскелік полиция инспекторы болып жұмыс істейді. Бұған дейін үй жалдап тұрған ол бүгін баспаналы болды. Жұмыс орны да осы жерде. Емен жұмыстың бір жерде болғаны өте бізге тиімді. Өйткені әрдайым біз шақырыс, бір жерде отырмайсыз. Бүкіл округ бойынша машинамен жүргеннен кейін жұмыс орнына келгенде ешкімді іздеп керек емес. Оның округінде үш ауыл бар. Барып келу үшін учаскелік полиция инспекторына су жаңа қызметтік көлік берілді. Ал пункттің өзі заманауи құрал жабдықтармен қамтылып, 50-ге жуық камераға қосылған. Ол жақсы болады, камера болған өте жақсы болады. Орлық анандай-мандайдан қой сақтасын, енді болып атқан жоқ. Біздің участковымыз қарқышады өзінің жұмысын атқарып жүреді. Учаскелік пункттің құрылысы мен керек жарағына жергілікті бюджеттен 20 миллион теңге бөлінді. Енді оларды әр ауданда ашу жоспарланып отыр. Былтыр 3 учаскелік полиция пункт ашылған болатын. Биылға біз 4 учаскелік полиция пунктін ашып, сондай жоспарымыз бар алдағы уақытта. Енді міне қазір осы учаскелік пункт ашқаннан бері полиция қызметкеріміз 24 сағат бойы осы орында, осы жұмыс орында өзінің мекен жайында тұрады. Өңірде 200-ден аса учаскелік полиция инспекторы қызмет етеді. Осындай пункттер олардың әлеуметтік жағдайын жақсартып, алаңсыз жұмыс істеуіне мүмкіндік береді. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Әлиев, Хабар 24. Бейресми статистика бойынша елімізде 2000-нан астам адам шашыраңқы склероз дертіне шалдыққан. Оқуымен жұмысынан айырылмау үшін ауруын жасырып жүргені қаншама. Алайда жасталғамайтын бұл сырқатты сырт көзден тасастау мүмкін емес. Уақытылы алдын алмаса денсаулыққа зиян. Алғашында симптомдары көп білінбейді, бірақ асқынған кезде науқас тепе-теңдігін жоғалтып, қол аяғын басқара алмай қалады. Ұмытшақтығы байқалып, үнемі шаршаңқы күйде жүреді. Бүгін осы кеселге қарсы дүниежүзілік күрес күні. Толығырақ әріптесім Мирлан Алтынбек жалғастырсын. Павелдің жүрісіне қарап, ішімдікке сылқия тойып алған деп ойлауыңыз мүмкін. Тәртіп сақшыларды талай мәрте тоқтатқан, бірақ бұл кейіпкеріміз шашыраңқы склероз дертіне душар болған жан. Театр сахнасында жүргенінде бірқатар көрермен оны мас деп санап, актердің үстінен арызданыпты. Павел бойындағы ауруының асқынғанын сол кезде түсінген. Қазір ол театрда қойылымдарды пианинамен сүйемелдеп қана нәпақасын тауып жүр. Екінші топтағы мүгедектігі бар. Почему на сцену вышел
пьяный актер. Мені көріп, сахнаға мас актер шықты деген көрермен көп болды. Осыдан кейін өнерден алшақтауыма тура келді. 2005 жылы ангинамен ауырдым. Кейін әр нәрсе көзіме қос көріне бастады. Көз дәрігеріне бардым, ол мені невропатолог маманға жіберді. Шашыраңқы склерозының белгісі бар, емдел деді. Бірақ мен дертіме қатты мән бермей 5 жыл жүріп алдым. 2010 жылы ресми диагноз қойылып, мүмкіндігі шектеулі жандардың қатарына қосты. Сылбыр жүрісіммен бірге енді аздап тұтығатыным пайда болды. Ал Вячеслав осыдан бірнеше жыл бұрын зауыттардың бірінде дәнекерлеуші болып қызмет еткен. Көзі қарауытып басы айнала берген соң МРТ-ге түседі. Оған да жоғарыда аталған диагноз қойылады. Жылдар өте өздігінен жүре алмай қалды. Где-то в году 2012, в конце года. 2012 жылы денсаулығым сыр бере бастады. Көзімді жұмған сайын басымның айнала беретін байқадым. Аяқ басуым қиындай түсті. Осылай бір ай жалғасты. Әу баста жұмыстағы жүктемеден кейін шығар деп ойлағам. Кейін білікті дәрігерлердің бірі нақты диагнозымды қойып берді. Жарты жыл еңбек демалысына шығып, екінші топ мүгедектігін алдым. Шашыраңқы склероз. Бұл өз иммундық жасушаларың жүйке талшықтарының қабықшасына шабуыл жасайтын жүйке жүйесінің созылмалы дерті. Невропатолог маман Бағжан Сыздықова былай дейді. Халық арасында склерозды ақыл ойдың кемістігі деп түсінеді. Бірақ бұл ауру науқасты бірінші кезекте физикалық жағынан шектейді. Қол мен аяқ, саусақ, буындар ойып қала береді. Бет бұлшықеті бір жағына тартылып, көз қиланып қалуы мүмкін. Өкініштісі сол аталған дерт созылмауы болған соң, онымен күрес өмір соңына дейін жалғасады. Қымбат дәрілерді қабылдап қана басып отыруға болады. Елордада жылына 10-15 науқас анықталып отырады. Дер кезінде дәрігер жазып берген дәрілерді ішпесе, адам арбаға таңылады. Бірақ Қазақстанда науқастарға жағдай жасалған, қымбат дәрі-дәрмекке ақша тұрақты түрде бөлініп жатыр. Елордадағы қоғамдық бірлестік төрағасы Сапора Байғуанованың мемлекетке алғысы шексіз. По обеспечению препаратом Мавенклад МНН Кладрибин. Дәл қазір біздің науқастарға Мавенклад препараты қажет. Денсаулық сақтау министрлігінің бізге беріп жатқан көмегі зор. Бұған дейін талай мәрте қымбат дәрі-дәрмекті тегін алып берді. Алайда жоғарыда аталған дәрі де қымбат. Сондықтан тегін әрі тез алдырмасақ, Мавенкладтың науқастарға тер пайдасы аз болады. Өйткені біздің ауру бір орында тұрмайды. Сонымен қатар клиникалық хаттамалардың да жаңартылғанын қалаймыз. Сапура Байғуанова бұл өтінішін қағазға түсіріп, министр атына хат жолдады. Айта кеткен жөн, елордадағы қоғамдық бірлестікке 150-ге жуық науқас тіркелген. Алайда оның тең жартысы орталыққа ұдайы келіп отырады. Бөлме тар және жертөледе орналасқан соң келушілерді бір сәтте қабылдау мүмкін емес. Осыған байланысты әкімдік тарапынан кең кеңсе ұсынылса игі болар еді, дейді Сапура Байғуанова. Мейірлан Алтынбек, Ержан Қанапия, Аят Дүйсебаев, Хабар 24, Елорда. Ақтауда жасыл ел еңбек жасағына тіркеу аяқталды. Келер айдан бастап жасыл желек күтімімен 375 жас айналысады. Көпшілігі ата-ана қамқорлығынсыз қалған, сондай-ақ көп балалы және әлеуметтік аз қамтылған отбасыдан шыққан. Жастар 5 жұмыс күні 4 сағаттан еңбек етеді. Мөлтек аудандарды абаттандырып, қоқыстан тазартқан үшін 54 мың теңге айлық алады. Тамыздың ортасына дейін шаһарды көгалдандыруға атсалысады. Айта кетейік, былтыр жасақ құрамына 300-ден астам жас қабылданған болатын. Әлеуметтік желіге хабарландыру берген болатынбыз. 14 пен 22 жас аралығындағы жастарды ғана қамтимыз. Жоғарғы және кәсіптік білім беру оқу орны студенттері мен жалпы білім беру орта мектептің оқушылары бар. Қоғамдық орындарды таза тұруға өзіміздің септіктерін тигізетін болады. Әзірге айтар ақпарымыз осымен тәмам. Алдағы шығарылымдарда қайта жүздескенше аман болыңыздар.